Саламатсыздар ма, окуучулар, 7-чи сынып алгебра китабынын 6085-чи эсебин чыгарабыз. Бизге өрнектин маанын табыңдар дегенген, олай болса берилген өрнекти жаздым. Алдымен сиз x-тин ордуна берилген санды коймастан бурун эсебибизди ыкшамдап алайык. Мына жерге ортак бөлүм беремиз, b минус x-ти беремиз, мына жерге a плюс x-ти беремиз. А b мен ax-ти көбөйтөтүн болсам, a b x минус а x пен x көбейтетін болсам, а x квадрат минус а мен б x көбейтетін болсам, а б x минус б x пен x көбейтетін болсам, б x квадрат. Бөлімінде а плюс x бар, б минус x бар. Тең. А б x қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылып не болады, сонда ар жағында қалады, а минус а x квадрат минус b x квадрат. А қосылған x, b минус x. А мына жерде біз жақшаның алдына x квадратты шығарып жіберетін болсақ, жақшаның ішінде қалады. Алдына минусын жазайық. А плюс b. А қосылған x, b минус x. Енді біз қайтеміз x-тің орнына а бұны қоя берсек болады, а бұл бөлінген а минус бұны. Тен минус x-тің квадраты, яғни x-тің орнына мынан қоямыз не? А бұл а минус бұның квадраты болады. Көбейту а қосылған бұл бар. Бөлімінде а қосылған x-тің орнына қоямыз. А бұл бөлу а минус бұны. B минус x-тің орнына қоямыз. А B бөлінген а минус бұны. Кейін. Тасканын жоғары көтеріп алып, алдымен бөлшектің алымын ешқандай өзгеріссіз жазайық. Алдында минус белгісі бар. А қосылған B бар. Және де а B а минус бұның квадраты бар. Бөлімінде ортақ бөлім беретін болсақ, мына жерге а минус бұны береміз, мына жерге а минус бұны береміз. А менен а-ны көбейтем, а квадрат минус а мен бұны көбейтем, а б плюс а б. Бөлінген а минус б. Көбейту келесі жақшада а мен бұны көбейтем, а б минус б мен бұны көбейтем, б квадрат минус а б. Бөлінген а минус б бар. Тен минус а плюс б а б а минус бұның квадраты. Бөлінген а б а б қарама-қарсы таңбалы сандар, сондықтан жойылып нөл болады. Сонда қалады а квадрат а минус б. Көбейту келесінде а б а б қарама-қарсы таңбалы сандар жойылып нөл болады. Сонда қалады а минус б квадрат бөлінген а минус б. Тен минусын жазайық алдына. А қосылған б а б а минус бұның квадраты. Бөлімінде бар бізде минус бар тоже а бұның квадраты бар. Және де а минус бұның квадраты бар. Вот енді қайтеміз, минус пен минус қысқарып кетеді, мына екеуі қысқарып кетеді. Сонда бізде тек қана қалады а плюс б. Вот осылай бірінші есеп. Келесі екінші есепті шығарайық. X квадрат, Y квадрат. X квадрат минус Y квадрат. Кейін. X-тің орнына біз мынаны қояды екеміз. 2AB бөлінген A квадрат минус B квадрат. Оның квадрат. Көбейтілген y-тің орнына біз қоямыз 2ab бөлінген a квадрат қосылған b квадрат. Мынаның квадраты бар, x-тің квадраты. Және де y-тің квадраты бар. Бөлінген, бөлімінде де x-тің квадраты минус y-тің квадраты дейді. 2ab
А квадрат минус Б квадрат. Осының квадраты болады. Минус Y-тің орнына 2AB. А квадрат қосылған Б квадраттың квадраты. Тең. Біз бұны шығарамыз. Қысқаратынлар болса қысқартамыз. Бөлшектің алдымен бөлінің орнында балайық ба, алдымен орнында алсағын қайын ба. Екі А ба. А квадрат минус Б квадраттың квадраты. Көбейту. Екі А ба. А квадрат қосылған Б квадраттың квадраты. Мына жерде екеуінің де жеке-жеке квадраты бар, және де ортасы минус, е? Бұл бізде бірлет минус пен бірлет плюс пен жазылады деген сөз. 2AB, А квадрат минус Б квадрат минус 2AB, А квадрат плюс Б квадрат. Бұл біздің бірінші жақшамыз, екінші жақшамыз плюс пен 2AB, А квадрат минус Б квадрат плюс 2AB, А квадрат плюс Б квадрат. Бұл біздің екінші жақша. Тасқаны жоғары көтерейік. Тең болады. Үстін қалпынша жазып қояйық. 2AB. А квадрат минус Б квадрат. Көбейтілген. 2AB. А квадрат қосылған Б квадрат. Екеуінің де жеке-жеке квадраты болғандықтан мен общий сыртына деп квадрат деп жаза салайын. Солай жазуға да болады. Енді біз қайтеміз, мына жерде ортақ бөлім береміз. А квадрат қосылған Б квадратты береміз. Мына жерге А квадрат минус Б квадратты береміз. Екеуінде де ортақ көбейткіш 2AB, 2AB бар, иә? Сондықтан былай жазайық. 2AB-ны жақшаның алдына шығарайық. Жақшаның ішінде қалады А квадрат қосылған Б квадрат минус А квадрат плюс Б квадрат. Бөлімінде А квадрат минус Б квадрат, А квадрат плюс Б квадрат. Бұл біздің бірінші жақшамыз, енді екінші жақшамызды да дәл солай жазамыз. А квадрат қосылған Б квадрат, А квадрат минус Б квадрат. Екеуінде де ортақ көбейткіш 2AB, 2AB бар. Сондықтан жақшаның алдына 2AB-ны шығаратын болсақ, жақшаның ішінде қалады А квадрат қосылған Б квадрат. Қосылған А квадрат минус Б квадрат. Астында А квадрат минус Б квадрат бар. Және де А квадрат плюс Б квадрат бар. Тең. Енді қайтеміз, қысқаратындарды қысқартамыз. Үстін ешқандай өзгеріссіз қалпын жасасақ, 2AB. Мынаны тура көбейте салайық, шекімен 2-ні бөлтем 4. Аның квадраты бұның квадраты. Екімен екінің көбейтем 4, аның квадраты, бұның квадрат, оның сыртында квадрат. А квадрат минус Б квадрат, А квадрат плюс Б квадрат. Общий квадрат. Общий квадрат. Бөлінген, мұна еке оқыс қарат, сонда Б квадрат, Б квадрат, 2 Б квадрат бар. 2АБ көбейту, 2 Б квадрат көбейту, мұна жерде 2АБ, Б квадрат мен Б квадрат қысат, 2А квадрат. Бөлімін жазатын болсақ, А квадрат минус Б квадрат, А квадрат қосылған Б квадрат. Олардың квадраттары. Сонда мына жерде қысқаратын. Мына міне, міне, иә, мына қысқарады. И қалғандары мына екеуіне қысқартатын болсақ, 2 мен 2-ні бөлген 4. Түсінікті болдырып жазайын. 4А квадрат Б квадрат.